Келді. Қадірменді қазақ елі. Бүгінгі кезекті сұхбатымызды Жасар ағамен бастайық деп отырмыз. Қош келдіңіздер. Аллаға ассалаумалейкум. Қалыңыз қалай, денсаулығыңыз қалай? Уалейкум ассалам. Шүкір Аллаға. Құдай деп отырмыз. Аллаға енді мынау Қазақстандың саясат жолында біраздар өзгеріс болып жатыр. Мынау Атыраудағы 5 жыл тас қапасында отырып шыққан Макс Боқаев шықты. Біраз бір жаңалықтар, өзгерістер болып жатыр. Өзгеріс емес, жаңалықтар болып жатыр. Сол туралы бір кезекті сұхбатымызды бастасақ. Өз сол ойыңызды мына халық енді Макс Боқаевтың өзін былай тартып, былай тартып жатыр. Сіздің өзіңіздің енді ойыңызды айтсаңыз. Жақсы, жақсы. Енді әрине, соң кезде халықтың қызығушылығын туғызған оқиғалардың ішінде Макс Боқаевтың түрмеден шығуы бірінші орында тұр деп айтуға әбден болады. Соған орай, мен өз пікірімді білдіргенмін. Фейсбукте пост шығардым. Айттым, өз көзқарасымды көрсеттім. Дегенмен енді қазір тікелей жерде жағдайға байланысты сәл таратыңқырып айтып кетейік. Жалпы Макс Боқаевты мен бұрыннан өте жақсы білетінмін. Әртүрлі жағдайда араласқанбыз. Және ол өзін жақсы көрсеткен. Сондықтан мен оны сыйлайтынмын. Сол себептен ол түрмеге түскен кезде әлбетте қолдадым. Оған жақсылық тіледім. Түрмеден аман есен шыққанына тілектес болдым. Хабарласып тұрдық анда санда, көп болмаса да. Сол енді олар талдап Аян Мелеке өтісті ғой түрмеге. Соттарында болдым, Атырауда әдейі барып, қатысып, қолдап. Сосын түрмеге кеткен соң хат жазғанмын. Одан соң телефонмен де бір хабарласқан кездер болды. Талғатпен де, Макспен де. Олар өз жағдайларын айтып, оған қуанғанмын. Одан соң енді өкінішке орай кейбір түсіністікті жағдайлар басталып кетті. Беріректе. Нақтылай айтсам, былтыр жылдың басында мына жұрттың барлығы жақсы білетін Жанболат Мамай партия құруына байланысты басталған жағдайларды айтып отырмын. Оған дейін Талғат Аян шығып кетті түрмеден. Онда білесіздер. Мерзімнен бұрын ушусыз шықты, бірақ шыққаны оның жақсы болмады. Шыға сала бәрімізге белгілі саяси алаяқтар елдің алдында көрініп жүрген, әшкере болған. Атап айтқанда Қосанов, Мәмбеталин, солар менен бірден турасын айту керек, ауыз жаласып кетті. Талғат Аян. Ол жөнінде де өз пікірімді ашық айттым. Өкінішімді білдірдім. Түрмеге отырған азаматтар әлбетте қоғамның алдында әжептәуір бедел жинайды. Олар жөнінде халық арасында жақсы пікір қалыптасады. Міне соның барлығын Талғат Аян ол кезде лақ еткізіп сол жинаған абыройын төге салды да
өзінің мүддесін қолап кетті. Оған енді көп тоқталмай қой, белгілі жағдай. Бірақ Марксқа қатысты менің жаман ойым болған жоқ. Талғат сияқты осындай ұят жағдайға келгет деген ой менде болған жоқ ешқашан. Тек жаңағы кімнің Жанболат Мамайдың оны төңіректеп өзінің партиясына тарту әрекеті басталған кезде мен соны әлбетте бірден байқап, сосын сол жылдың басында былтыр пост жариялады. Макс Бұқаевты Мамайдың партиясына тарту биліктің көмегімен жүріп жатыр деген тақырыппен жаздым мен. Енді оны қайталап жатпайын, оны егер керек болса жұртшылық өзі де тауып алып оқуына болады. Фейсбуктегі пост қой, менің парақшамда тұр. Сонда мен ашық айттым. Биліктің Мамайға және оның төңірегіндегі жандай шаптарына жол ашып қойған Макста. Телефонмен ашық сөйлесуіне мүмкіндіктер бар, түрменің ішінде жолығуына жол ашып, қысқасы барлық жағдай жасады. Мамай мен мамайшылардың Макс Бұқаевты айналдырып, өздеріне тартып пайдалану үшін қандай әрекет жасаса да соның бәріне көмек көрсетті. Көрініп тұрды ондай. Халық ақымақ емес. Соны жаздым жаңа постта, көрсеттім фактілермен дәлелдермен. Ал дәл сөз сол кезде осыны көргеннен кейін мен дәтім шыдамай Максқа шығудың мүмкіндіктерін іздей бастадым. Және тапқандай да болды. Ақтөбеде бір құқық қорғаушы қыз бала болды, соған шықтым. Жігіттердің көмегіменен хабарласып, сосын ол Максқа мені шығаратын болып, телефонмен сөйлестіруге мүмкіндік алып беретін болып келіскенбіз. Және кейін маған айтты, осылай да осылай мен жеткіздім. Ол өзі сізге хабарласу керек, солай келістікке. Күттім, бірақ Макстан ақыр хабар болмай. Енді салыстырып қараңыздар, Мамай мен оның төңірегі Макс пенен айра-жайра емін-еркін, оп-оңай, қалай араласамыз, қалай қатынасамыз, қалай сөйлесеміз десе де жол ашық. Телефонмен де тікелей барып та айттым ғой. Ал енді менің жағдайыма келгенде осындай тығырыққа тіреліп те қалды мәселе. Сонымен сөйлесу мүмкіндігі болмады. Сөйтіп бір жыл өткен соң Макс бостандыққа шықты. Өкінішті әрине, менің әлгі алдында айтқан осы мәселелерге қатысты күдіктерім расқа айналды. Өйткені сол кезде Макстың сол бір жыл бұрынғы жағдайда Мамайдың Қара Орданың жобасы болып табылатын КДП партиясының қолдағандығы айқын еді сол кезде ақ. Соған байланысты мен онымен сөйлескім келді ғой, шамалап та болса жағдайды түсіндіріп айтып, қанша айтқанмен түрмеде отырған адам көп нәрсені білмеуі мүмкін. Сондықтан оған обал болмаса екен деп тыпырладым ғой. Жағдаймен таныстырайын. Түрмеден тысқары жағдайменен. Мамайдың кім екенін, оның не үшін өйстіп партия құрмақ болып жүргенін, тағы басқа жағдайларды. Бірақ оның реті келмейді. Содан түрмеден шыққан кезде, шыққан бойда дейік, Макс Бұқаев өзінің Мамайдың партиясын қолдайтынын, және ол тіркелген кезде оған мүше болатынын мәлімдеп айтты. Содан кейін маған белгілі болды жағдай. Белгілі болды. Менің не себептен оны мен сөйлесем маған.
Max Bokayev'tin kesebepten mağan kabarsız kaldı. Ben düşündüm. Al odan keyin degen men elde men baksın bak kureyim mümkün Atrau jaktagı azamattar Max pen tikeley aralasıp jürgen azamattar jön dürüst azamattar şın küreşte jürgen azamattar onmen söylesip meseleni düşündürür. Max düşünür. Söyledim ahıra Mamay'da koldağın toxtatar degen ümit boldu. Bırak ol ümit aktalmadı. Max Bokayev'tin törtönde biletin suhbatı belgülü koyundu. Sonda o burungu Mamay'a qarşı tirişligin odan beter koyulandırıp Nazarbayev meselesini köterdi. Nazarbayevta kıspak kalmağı gerek, oğan eşkanda kısım jasamağı gerek, kartaygan adam, onu jönüne kaldırı gerek. Ta basqa, endi onun bärin ayta berudin kajeti bolmas, bär onu jaqsı körip bilip otur, estidi. Sosun elge, mına birikpen mämilege kelu gerek degen. Kort aytkanda eşkanday aqılga sıymaydı. Әңгімелер айтты Макс. Мен тіксініп қалдым. Содан кейін амал жоқ, мен пост жаздым. Осы жағдайға байланысты пост жазып, сонда ашығын айттым. Мен білетін Макс Букаев қазір жоқ дедім. Түрмеге дейінгі Макс пенен түрмеден кейінгі Макс екеуі екі бөлек адам мен үшін. Деп қорттым деуге болады өз пікірімді, көз қарасымды Макс қалайласты. Өкінішті әрине, өте өкінішті, өзін сенген, өзін бір түрлі жағдайларда дұрыс бағалап жүрген азаматтың олай өзгеріп кетуі ол өте қиын жағдай, өте өкінішті жағдай. Бірақ болды, бұл енді факт, одан ешкім қашып қала алмайды. Одан кейінгі жағдайлардың барлығы көрсетті, шын мәнінде Макс Бокаевтың бұрынғы өзің келе жатқан бағытынан басқа жаққа ауып кеткендігі, көзқарасы, дүниетанымы өзгергені бәрі белгілі болды. Сол себептен енді мен өзім қаншалықты ауыр болса да айту, Максқа енді ешқандай үміт артпаймын. Өйткені ол сол жаққа кетіп қалған адам. Деп білем. Сол жағы енді қараорды жағы, билік жағы, режим жағы қой. Жалпы ол әу баста Мамайға қосылғандығының өзі үлкен қате болады. Жоламау керек еді. Жоламау керек еді. Мамай кім ол? Ол қараорданың жобасы, соның тапсырысыменен партия құрып ойнап жүрген, халықты алдап жүрген саяси алаяқ. Биліктің көмегіменен ойын ойнап жүрген әртіс. Енді бірақ ол іс әрекетіне Мамайдың өзі жауап береді. Халықтың алдында да, Алланың алдында да әркім өзі жауап береді ғой өзінің іс әрекетіне. Ал енді соны көрмеді, білмеді деп мен ойламаймын Макс. Көрді, білді, сөйтіп көріп, біле тұра осындай әрекетке барды. Өкінішті. Енді одан басқа менің айтарым жоқ. Соны бір еске салып кететін жағдайға. Осы Мамай жаңа митинге шыққан сайын шалгет деп бақырып жатады әртүр, есіп жатамыз. Қаламтор желілерінен. Осы жақында Оралда да сонда бір митингі болып, Абзал Құспанның өз сөзінің аяғында шалгет деп айтып қалды. Адвокат Абзал Құспан. Сонда шалгет деген жаңағы шалгет деп айтуды күнге айтпаған ғой деймін Максқа. Макстың ондай несі болмаған ғой деймін. Шалгет деп айтпа, шалмен жаңағы билікпен диалогқа барайық, шалды кешірейік деген өзінің бір программасымен шыққанын көрініп тұр да Макстың. Енді Мамайға шалгет деп айтуға рұқсат береді да, ал Максқа шалгет деп айтуға рұқсат бермейді.
Керісінше билікпен диалогқа барайық, шалды кешірейік, зейнетке ақыға, зейнетке шығарайық деген сияқты әңгімелер айтады. Оны қатты кетірмей сондай бір әлгі қысқа жіпте ұстап отыр ма деп ойлап қалдым бақсы билік. Енді әлбетте ол шыққан кезде осындай келісіммен шықты ғой. Қазір ол барлық жағдай соны дәлелдеп отыр, көрсетіп отыр. Келісіммен шықты. Әйтпесе ол бүйтіп өзін көрсетпес еді. Ол бүйтіп сөйлемес еді. Бұндай әрекет жасамас еді. Сонда келісім болған. Енді әркезде біз көріп жүрміз ғой, мынау түрмеден шыққанда. Енді бір айта кететін мәселе бар бірден. Бізде кейде түрмеде отырған, түрмеден кейін шыққандардың барлығы батыр сияқты. Сол фактының өзі оларды батыр қылатын сияқты бір үрдіс бар. Ол дұрыс емес. Ол кейбір жағдайда мысалға мына біздің режим, бұл деген арамза режим ғой. Халықты алдау үшін, сол халыққа өзінің адамдарын өткізу үшін, халықтың сеніміне кіргізу үшін кейде тіптен өз адамдарын әлгіндей спектакль жасап түрмеге отырғызады. Сол үшін түрмеде олар әдемі отырады, әр жағдай жасайды оған. Содан кейін шығып әлгі қоқиланған қорасы сияқты жүреді ғой режимнің адамдары. Ол жерде әрине батырлықтың да батылдықтың да ешқандай иісі де жоқ. Ол ойын спектакль. Енді әлбетте мына жағдайда Макс Боқаевтың ұзақ отырғанның өзі ар жағында бір кілтипан бар. Кілтипан. Әдетте енді мерзімнен бұрын шартты бостандыққа ертерек шығады ғой. Макс 4,5 жыл отыр. 5 жылдың 4,5 жылын отыр. Соның өзінде де бір келісім көрінеді маған. Сол Макстың беріспей шығап табандылықпен отырғандығын сол паш ету үшін, оның ұпайын арттыру үшін, бағасын арттыру үшін жасалған тірлік сияқты көрінеді. Мінекей осындай Макс Боқаев сияқты азамат шығас беріп өсті. Аяғына дейін табандылық көрсетіп шықты. Ұпай қосады ғой енді ондай. Сөйтіп оның осы жағын күтіп қойып шығарып, сол арқылы сосын одан кейін енді оған бір сөз айту ыңғайсыз сияқты көрінеді. Қарсы сөз айту. Шығас берген азаматқа, халықтан жақсы баға алған азаматқа басқа бір әңгіме айту ыңғайсыздау болады ғой. Иә, иә. Міне сол тұрғыда соны жасағанға ұқсайды. Сөйтіп солай шығарды да сосын жаңағыдай ана келісім бойынша Назарбаевты қолдау, билікпен мәмілеге келу, тағы басқа осындай мәселелерді Макстың аузымен айтқызды. Айтқызды. Сөйтіп өздерінің мына күресте жүрген азаматтарды былайша айтқанда бөлді. Күмәнге келтіру әрекеті. Бөлім әрекеті. Сөйтіп оны қолдаушылар қазірде бар ғой, айтып жатыр. Жоқ, оны Макс туралы бұндайды айтатындар өздері келіспеген оңбаған адамдар олар. Олардың өздері мына Максай болып алсын, алдымен түрмеге отырып көрсін деген сияқты әңгімелер айтады. Ол да барлығы ойын, оның барлығы да деген есеппен айтылған әңгіме. Әрине түсінікті. Әсіресе бірдеме әшкере болғаннан кейін сол әшкерелікті шамалап та болса жуып шаю үшін, бүркеп жабу үшін әңгімелер айту керек қой. Ол айтылады. Бірақ ол ештеңені енді өзгертпейді. Сол келісіммен шыққаннан кейін Макс өкінішке орай сол келісімді орындады. Сол келісіммен жүр. Оның меніңше енді шегінетін жері жоқ. Ол шегіне алмайтын жағдайда Макс Боқаев. Өйткені егер шегінетін болса, өзгеретін болса, онда оған қатысты режимнің әрекеті басқаша болуы әбден мүмкін. Сол себептен әрине әр азамат осындай жағдайда, үлкен күрес жүріп жатқан жағдайда, ел болашағы безбенге салынып, халықтың тағдыры болашақта қандай болады деген тұрғыда жүріп жатқан күресте
Егер бір жағына бұрылса, ол бірден көрінеді. Бірден көрінеді. Ал егер тайғанақтамай, ешқайда бұрылмай, қайсарлықпен алға жүрсе, олдар көрінеді. Әлгіндей бұрылып кеткен жағдайда ойын олда көрінеді. Ойын екені, оның барлық келісімен жүріп жатқаны, биліктің сценарий екені тағы бар. Енді ол саясатта жалпы халықтың қазір біраз көз ашылып қалған жағдайда жасырын нәрселердің барлығы жасырын қала бермейді, бәрібір ашылады. Кейбіреулері бірден ашылатыны Макстың түрмеден шыққандағы жағдай сияқты. Енді біреулердің жүре келе ашылады деген сияқты. А бірақ түп негізінде мына биліктің ондай ойындарының барлығы да ол әрине сол ойынға кірген азаматтарды абыройын төгеді. Қаншама уақыт жүріп жинаған абыройынан айырылады, сөйтіп шын мәнінде халықтың наласына қалады. Сол себептен де азаматтардың қай қайсысы болса да бұны ең алдымен ойлану керек. Қандай жағдай болса да мына режиммен мәмілеге келу керек пе, керек емес пе деген мәселе туған кезде ең алдымен осыны ойлау керек. Оны ойламағаннан кейін ар жағында жағдай қиын. Таразының екі басында бір жағында ұлттың болашағы тұрса, бір жағында билік тұрады дейсіз ғой. Сол екеуінің. Әрине ғой. Енді ал екі ортада жаңағы азаматтың өзінің жеке басының жағдайы тұрады. Ол бір белгілі межеде халық мүддесін ысырып қойып, өз қара басының мүддесімен кетті ме, әлде қара басының мүддесін ысырып қойып, халық мүддесін сол бұрынғыша қолдап әрі қарай жүріп кете ме, ол азаматтың өзіне байланысты. Осы екі ортада шешетін мәселе сол жерде бәрі айқындалады. Ал енді құрметті көрермен, мынау Макс Боқаев туралы қанықтыңыздар ау деймін, жаңалықты алдыңыздар. Енді оны аға да өзі жазды, бірақ енді мынау тікелей эфирге шығып айтқанға не жетсін деп бүгін тікелей эфирге шығып тұр едік. Мінерді аға Бақытгүл Қайыпбаева деген бір көрермен жазыпты, Медет Арыста неге мамаймен жүр, не себеп болды дейді. Енді осы кеше ме алдыңғы күні ме мамай өзі Астанаға барған екен, сол жерде Медет Арыстан дейтін өзіңіздің білесіз, танисыз, көрген жігітіңіз сол екеуі сол мамайды үйіне қонаққа шақырып қонақ қылыпты. Келіншегі Салтанат бар жанында, сонда үшеуінің бір түскен суреті бар екен. Сол суретті мамай өзінің жеке парақшасына қойып, біз мына Медет Арыстанмен кездестік, бізді қонаққа шақырды, үйін көрдік, жаңа біраз әңгімелер талқыладық деп, енді жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, мамай енді сатқын биліктің жобасы деп. Бұл жігіт туралы жаңа кім сұрап жатыр, Бақытгүл? Енді осы туралы ойыңызды айта кетсеңіз, нерде жазып жатқандар көп, ол туралы ол да. Сол кездегі Макс түрмеден шыққан кездегі ойбай Максқа тиіспеңдер деп қазақты бір бөліп еді, баяғыда Қосанның. Ойбай Қосан деген мықты деп өзіңізді боқтап, қарғап сілеп еді, қазақты бір бөлген. Енді Макспен тағы бір бөлді, енді Медеттің де сондай бір бөлініп, Медетке араша түсіп, Медетті жаңағы мамайма немен келістің сатқынмен, сенде сатқын болдың ба деп жатқандармен жаңағы Медетті қорғап жатқан қазақ тағы бөлініп жатыр. Сол туралы ойыңызды айта кетсеңіз. Иә, енді бірден айтайын, бірден. Бұл да өкінішті жағдай. Өкінішті жағдай, өйткені Медетті мен енді жақсы білемін ғой. Онымен жақсы араластық. Кезінде өзі Алматылық қой, Астаналық. Кезінде осы Алматыға келгенде жолығып, Дулат аға, Ғи бар, басқа азаматтар жақсы отырып әңгімелесіп сыр шертіскенбіз. Сол кезде Медет өзі менен оған бата беруімді өтінген болатын. Мен енді осы күреске шықтым, сіздің ізіңізбен келе жатырмын, осы күресте маған бата берсеңіз дегеннен кейін мен шын көңіліммен, шын жүрегіммен оған бата бергенмін.
Осы күресте абыройлы болдым, табанды болдым, мықты болдым, келіп. Ағанды одан кейін әзіресен ағам мына жағдай өте ауыр дейді. Өте ауыр дейді. Бұл бата берген жігітім, қазір оны кім қалай қорғаса да, бұл да тайып кетті. Тайып кетті. Оның себептері, енді маған бәрі мәлім деп айта алмаймын. Бірақ болжайын, болжайын. Қалай болды, не себептен Медет өзінің алған бағытынан бұрылып кетті. Ол жағын енді уақыт көрсетер. Ал бірақ мен үшін маңызды факт ол Макстың жағдайы сияқты Медеттің де мына күрестен тайқып кеткендігі. Соның ішінде бұрынғы айтып жүрген әңгімелері өзгеріп, өзіміз қазір барлығымызды елге халыққа насихаттап жүрген күрес идеясы, күрес жолы, соған қарсы бағытта әңгімелер айтып отыр. Мәселен, қыдытыны, Мұса Білязовтың басшысы, соларға қарсы пікірлер білдіру. Мен үшін сол Макстың жағдайына ұқсас бұл кезде, бұл жерде Медеттің де жағдайы соған ұқсас. Әрине екеуінің мына өткен жолы, қазіргі жағдайы бәрі екі түрлі. Максиге ұзақ уақыт түрмеде отырып шығып болса, әлгіндей болса, Медет сол бостандықта жүр, осылай болады. Енді мен әрине көріп келе емеспін, сондықтан қайталап айтамын. Медеттің бұлай бұрылып кетуіне не себеп болды дегенде мен тек қана болжам жасай аламын. Осылай болуы мүмкін, осындай себеп келіккен шығар. Осындай жағдай қысқан шығар деп ойлаймын. Оны қазір айтпай ақ қояйын, қандай жағдай болды. Маңыз шамалы. Ең маңыздысы қазір Медеттің өзгеріп кеткендігі. Әзірше қайталап айтамын, мен өзім оған сеніп бата берген адамның осылай өзгергені маған өте ауыр тиді. Енді мүмкін мен келешекте мықтап ойланатын да шығармын. Жас үлкен ағасы ретінде осындай жағдайда осы күреске араласқан азаматтарға бата беру мәселесін қалай болады дегенде. Яғни бір ой бар, еріксіз ойға келетін жағдай бар. Осы айналамда жүрген азаматтар да соны бір айтып алды. Сол кезде Дулат Ағаділге бата бергеніңіз дұрыс болатын еді деген әңгіме айтылды. Бірақ олай болмады. Әрине мен енді айттым ғой, көріп келе емес. Келешекте мына қамшер режим Дулаттың өмірін қиып жібереді деген ой менің қаперімде еш уақытта болған жоқ. Және әлбетте болуы да мүмкін емес. Бірақ сол Дулат өзін мына өмірде, мына күресте қайтпайтын қайсар, батыл батыр азамат деген толық дәлелдеді. Сол тұрғыда мен өзім де сол ойланып қалдым, әттең, әттең. Ағасы ретінде сол кезде оған бата берген дұрыс болар еді. Өкініш бар. Енді әрине бұл енді өзімнің былай мына жағдайға байланысты осы контексте айтып отырған ой пікірім ғой. Одан әзір ештеңе өзгермейді айтқанменен. Тек өкініш қана. Сондықтан менің тілейтінім алдағы уақытта өзіміз сенген, өзіміз үміт артқан осы азамат аяғына дейін күреспен жүреді, таймайды, тайғанақтамайды дейтін тұлғалар сол тұлға халқын сақтап қалса екен дейін. Ең алдымен өздері үшін, өздерінің абыройы үшін, өздерінің жақсаты үшін, екінші жағынан халық үшін. Өйткені енді халықтың мүддесіне қызмет етемін деп шыққан азаматтардың соған лайық болған бәріміз үшін өте маңызды. Ал ол өзгерген кезде төмен қарап жер шығып қалатын жағдайымыз бар. Солай болмаса екен деймін. Алла тағала сондайдан сақтасын қайғайсымызды. Бұл мәселеге қатысты менің Медетке қатысты айтатыным осы.
Ал енді сол Facebook парақшасында айтысып атқан кезде көбінің айтатыны Дулат таңдамайтын дейді. Ол жаңағы билікке жұмыс істесін, сатқын болсын, басқа болсын араласып жүре беретін деп айтады. Айтып атыр қазір. Дулат өз бастағанда бәріміз де сүйтіп бастадық қой, оның соңымыз білмей, кімнің кім екенін білмей, қосаның достығында да болдым мен осы. Сізбен танысып оның соңында ажыратқанша. Қосан мен де Қосанды да қолдап жүрген кезіміз болды. Біз осы бір қазақ үйде жиналып, мынау Атыраудан, Ақтаудан бастап келген бір жігіттер қазақ үйге жинадық ана жылы. Алдыңғы жылы ма екен, былтыр ма екен, сол кезде сіз де құрылтай туралы әңгіме болып, Мырысбек бар, Есенғазыға бар, сіз бар осы жерде. Біраз әңгіме айтыс тартыс болып, олар ДПК-дан фракция ашайық деген бір әңгіме болды ғой. Иә, болды. Сонда құрылтай ашайық, ДПК-дан фракция ашайық дегенде Дулат маған звондап айтып еді. Енді оны сол жерде дүйім халық естіді, мен Дулатты тыңдаңыздар деп ортаға шығып тыңдадым. Сонда Дулаттың айтқаны бір еді. Мамайдың бәріміз білеміз сатқын екенін. Оның ДПК-дан фракция ашып, одан біз жаңағы не нәтиже шығарамыз. Жаңа құрылтай туралы айтты. Құрылтай, мен қанша құрылтайға қатыстым. Құрылтай деген қазаққа жаңа басын ажыратпаса басын құратпайтын, құрмайтын нәрсе екен құрылтай деген. Мен көзім жетті дейді. Енді дәл қазір құрылтайдың сондай бар шығар бірақ енді. Болашақта құрылтайды үлкен іс атқаруға болады. Заман түзеліп, билік ауысып жатса. Енді соны Дулаттың сөйтіп айтқаны, ол енді сол кездегі мамайдың сатқын екенін білгені ғой. Ал енді бұларға сылтау керек. Біз біргеміз. Біз бірігуіміз керек. Дулат ешкімді таңдамайтын еді. Мамай менде жүре беретін еді. Анау мынау деген әңгімелер көп шығып жатыр. Сол туралы бір кішкене сөзіңіз айтып жіберсеңіз ойыңызды. Енді әлбетте Дулат та енді соңғы күрескерлерге егінің қатарында болды ғой. Біздер енді сонау кеңес заманынан бері осы күресте жүрген жағдайымыз бар. Ал Дулат та басқа да азаматтар кейінірек мына күрес саясат аренасына шығып көріне бастады. Сондықтан бұл жерде Дулат бірден барлығын біліп кете алмайды ғой. Ол да енді бірте-бірте келеді білік. Әсіресе саясат ол өте күрделі құбылыс. Сондықтан Дулаттың тәжірибесіздігі болды. Ол әлгіндей жаңағы қалай болса да осы әйтеуір біргейік, қатарымызды көбейтейік, күреске тартайық бәрін деген сияқты. Бұл жерде оның сол позициясы бүгінгі күреске онша келмейтіндігі бұл белгілі нәрсе. Ал содан кейін бірақ та ол уақыт өте келе өзгере бастады ғой. Көзіміз көрді ғой. Жаңа мысалы Мамайға байланысты. Ол тоқтамға келді, ешқандай болтартпайтын мақты үзілгесілді шешімге келді, Мамайдың сатқын екенін. Оны мен біреуге болмайтын өз айтты. Егер алдында әлгінде әңгімелер айтқылып жүргені ол өз атма, одан кейін ол кәдімгі анау даму процесі жүрді. Сөйтіп ол шынайы кәдімгі нағыз майталман күрескер бағытында Дулат дамып келе жатқан болады. Және алда уақытта одан да гөрі сауаттанып саясатта, мына саясаттың әртүрлі амал тәсілдерімен қабылданып, шын мәніндегі жоғары дәрежелі саясаткер қатарына қосылуға бет бұрған Дулат еді ғой. Сол себептен қазір енді ол жөнінде әлгінде әңгімелер айту, ол әрине көлгірсу. Екі жүздік болады. Бұны ескермей Дулаттың жаңағы жағдайы. Ол жаңа кіммен де болса біреуге дайын ет анау деген әңгіме, ол өткен шақтың әңгімесі. Дулаттың бастапқы кездегі іс-әрекеттерінің кейбірі көрінісі. Ал одан кейін жаңағы біз айтқандай Дулат ысылып келе жатыр еді. Ысылып кімнің кім екенін танып, біліп, әйтеуір бір кісек болады деген позициядан ажырап, біріксек шын күрескерлермен бірге мынау
Karordanın jaldamalı jansızları menen bir gün bolmaydı. Odan biz net alamız, odan tek utulamız degen toqtanba kelin öp bedi go, keldi go. Sol sebepten әлгиндей алқышпа әңгімені жалпы тоқтату керек. Оны тек қана осы қазір жағдайда халықты адастыру үшін, жадастыру үшін, миын ашыту үшін ғана біреулер әдейі айтуы мүмкін. Дулатқа қатысты әсіресе. Дулатқа қатысты ол обал болады, обал болады. Қазір оған жауап бере алмайды. Өкінішке орай дулат қатарымызда жоқ. Ол ондай әңгімелерге өз тарапынан тойтарыс бере алмайды, сондықтан да біз айтамыз. Оны көзі көрген, оның кім екенін шын мәнінде айқындап алған, шын бағасын білетін біздер міндеттіміз. Бұндай алып қашпа неше түрлі құйтырған әңгімеден Дулатты қорғауға міндеттіміз. Сол себептен Дулат енді тарихқа қазақтың хас батыр ретінде кірді. Сол деңгейден ол түспейді. Ол жөнде кім не айтса да, қазақтың ұлттық қаһарман ретінде тарихқа кірді, солай сақталады, қалады. Сол биікте қала береді дейсің. Қалады. Оны ешкім өзгерте алмайды. Сүнгін аға тағы бір сізге сұрақ. Жаңа біреу айтып еді, өнерді қарап отырып тағы адасып қалдым. Қазіргі осы мынау енді шын айту керек, биліктің жалдамаларының бір жаттан сөзі болыпты. Бірігейік. Бірігейік деп, тек жанындылады бірігейік дегенде. Біз бірікпей бұларды құртпаймыз, тек бірігіп анамдан. Сол бірігейік туралы бір екі ауыз сөз айтсаң, қысқаша ғана. Жақсы, бұл жөнінде енді бұрында мен айтып келе жатырмын, бірақ дегенмен оны қайталаған және ол айтқанда мен немен айттым ғой енді әлгі жазбаша түрде. Фейсбуктегі посттарда басқа жағдайда сосын тарауқымда кейбір жолығу кездесуде мынау енді тікелей эфир болғасын бұнда айтудың ешқандай артықтығы жоқ. Менің айтарым мынау, көбіне бірігейік деген сөзді мына үйретілген тотықұс деген бар ғой, соларды неге үйретсең соны қақылдап айта береді ғой, ойсыз оясыз. Оның ар жағында не бар не жоқ, ол тотос қайдан біледі, әйтеуір үйретті, соны айта береді. Сол сияқты қайталап қақылдап айта беретіндер бар. Бірігейік, әйтеуір бірігейік, бірігейік. Бас аяғы жоқ. Ол сонда оның өзінің басында ми бар ма, әлде жоқ па деген мәселе туады ғой жерде. Айналайын ау, ол біріккен кезде сен білуің керек қой, кіммен және қалай бірігу керек екенін. Оның айырмашылығы үлкен ғой. Айырмашылығы үлкен, бірігудің де бірігуі бар. Соның ішінде әсіресе жаңағы айтқандай кейбіреулер айтады, қазір бірігіп бірге жүру керек те, сосын жеңіске жеткеннен кейін бір бірімізбенен әлгіндей айқындаймыз кімнің кім екенін дейді. Ол болмайтын нәрсе. Өйткені ондай мына биліктің көзге көрініп тұрған жалдамалы жансыздарменен, алаяқтармен, әртістермен бірігіп сен жеңіске жете алмайсың. Солар сені жеңіске жеткізбейді. Солар болады. Араңа іріткі салып, халықтың арасына от шалып, күрескерлердің арасын ажыратып, біріне бірі қарсы қойып, неше түрлі әзәзіл тірлікті жасайтын солар. Өйткені олар не үшін жалдамалы жансыз атамады? Өйткені мына режим қарауырда оларда сол мына күресті болдырмау үшін жалдап отыр. Сол үшін оларға ақша төлеп отыр, сол үшін оларды сатып алып отыр, сондықтан да олар сатқындар. Сосын біреулер айтатыны бар, анау да сатқын дейді, мынау да сатқын дейді, бәрі сатқын болып дейді жаңағыдай осындай әңгіме айтқан кезде. Осы бұл да бір жаттан сөз, бәрі сатқын, бәрі сатқын, бәрі сатқын деген қайталайды. Неге бәрі сатқын? Біздер айтқанда атын атап айтамыз ғой. Қазақстанда 19 миллион халық тұрады. Егер бәрі сатқын десек, 19 миллионның бәрін айтқан боламыз ғой. Ол енді ағасы байты абсурд қой. Демек ол да жаңағыдай құйдырқы екі жүзді әңгіме. Бейне бір осы мынау өздерін әшкере қылған көзге көрінген сатқын ретінде қарорданың жансыздары бәрі дегенге сиятын сияқты. Олай емес қой, бұлардың аттарын атап тұрмыз ғой біз. Жеке-жеке саусақпенен санарлық жағдайда мынау осындай сатқын, мынау анандай сатқын деп
персоналдык түрдө айтып отурган эмеспиз. Демек, сону тек баярына катышты айткан сыяктуу көрсөтүү ол да экижүздүк. Ол да жаңагы сол жансыздарды коргоп калуудун амал тесили. Сол жаңа баяр деген сөз менен аларды бүркөмөлөп тастоо. Бейне бир эгер Мамайдын саткын экенин айтса, ол бүкүл казакка катышты айтылган сыяктуу көрсөтүү. Бул да азазылдын иси. Бул да арамза түрлүк. Сол себептен мындайларга албетте тиешеше багасын берүү керек. Eğer sen bəri deyip aytatın bolsan, kəni dəlil. Bəri deyip qanşama xalqı biz satqın qılıp körsətip biz. Attarın atap. Dizip berş kəni zimin jasa. Sondan otıradı. Al bizim satqın deyip körsətken jañağıday arnayı jalaq menen xalqın arasında jürüp quyduruq hareketler menen aramza hareketler menen eldin basın qatırıp мен ашты адастырып шатастырып жүргендердің барлығының есімдері белгілі. Керек болса, кейде біз тізімді айтып қоямыз. Оның несі бар? Айту керек, өйткені халық білу керек қой, кімнің кім екенін. Неге ол Мамайға еру керек, неге Қосановқа еру керек? Егер олардың барлығы да жаңағыдай ойын ойнап, сосын ақыр аяғында халықты лақтырып кететін алаяқтар болса. Дұрыс айттым, кезінде Қосановты біз әлгі сайлауына түскенде мен бар, басқалары бар, айттық қой оның шынымен кім екенін. Мен өзім Қосановты 88 жылдан бері алақанымдағыдай білетінмін. Соны айтқанмын, бұл сол кезде алаяқ болатын. Ол кезде менің 16 жас кішілігі бар ғой, жап жас болатын. Сонда мен таңғалғанмын оның жылпостығына, екіжүзділігіне, алаяқтығына. Содан кейін талай рет мен оны кім екенін айтып келдім. Сосын сайлау кезінде әсіресе фактілермен дәлелдеп көрсеттім. Соның өзінде сол менің өзіме шабуыл жасағандар болды ғой. Иә, иә. Тіпті жаңағыдай менің кейде күлгім келеді, күлетін нәрсе болмаса да. Қарағандар болды мені. Ой, сен Қосановты көре алмай іштарлықпен, қызғанышпен айтып жүрсің деп. Ол Қосановты қызғанатын қандай жер бар? Ол қалай сатқынды, алаяқты бірдемеден қызғанып, болмаса оған іштарлықтан туы мүмкін. Соны мысалға біреулері әдейісті біліп отырып, Қосановтың алаяқ екенін, алдаушы екенін сатып кететінін біліп отырып, оны қолдап, оны әшкерелеушілерді өздерінше жаңағыдай ғайбаттап сөйлейтіндер, ол сол биліктік адамдар, Қосановтың айналасындағы сол қылқапыр. Солар барлығы өз оларда өздерінің рөлін ойнайды. Қосановтың адвокат рөлін ойнайды. Біле тұра. Енді біреулер солардың соңына еріп, саяси сауатсыздар, саяси надандар топырлап еріп кетеді, сенің айтқан сөзің құлақ аспайды. Сондықтан әрине жаңағыдай қалай болса да бәріміз бірге, бәріміз бір қазақпыз, тағы басқа сондай әңгімелер айтушылар, оларда әрине ол біреуі адасып айтады, біреуі әдейі айтады. Соны ескеру керек. Ал жалпы бірігу мәселесі ол принцип мәселе. Принципті мәселе. Қазіргі күрес жағдайында міндетті түрде шын күресетін азаматтар бірігу керек. Бірін бірі танып, біліп, сынап, сол арқылы бас қосу керек. Ал егер солардың арасынан мені көріп отырмыз ғой, Макс Бақаев, Бұқаев, мына Медет Арыстан сынаққа шыдамады. Шыдамады. Олар енді шын күрескерлер тізімінен кетіп қалды. Содан кейін олар біздің бірігетін азаматтар біздің қатарына шығып кетті. Солай ғой. Әйтпесе ол біз енді дайын едік қой. Бұқаевпен де Медетпен де бірге жүріп, бірге күресіп, әрі қарай осы тірлігімізді жалғастыруға мүдделі едік қой. Бірақ олар өздерін осы жағынан көрсетті де, өздерін әшкерді. Сөйтті де, біздің бірігетін азаматтар қатарынан өздерін алып тастады. Ал енді одан басқа, әу бастан жаңағыдай шын мәніндегі мына биліктің жансыздар ретінде көрінгендер, олар жөнінде жалпы әңгіме жоқ. Олармен бірігу деген сөз ол ақымақтық болады. Сол себептен бұл бірігу мәселесін осымен тиянақтап айтарым, бірігетін болсақ, тек қана шынайы, шын көңіліменен
şın özünün jürek menin, jan jan menin küreske kirip, bel şişip kirgen azamattarmen gana birigu kerek. Başkasımen birigu. Ol özüngdi özün tığırıkka tireu, özüngdi özün kiyin jağdayğa koyu bula. Osının problemi. Al endi ardaqtı qazaq eli bugünkü efirimizde osımen tamamdayıq. Келесі эфирде Құдай берсе Наурыздың ар жақ бер жағында өткізеріміз. Менде көп сұрақтар келіп жатыр. Енді мен Бәке Тәке деген бір жігіт жазып жүрді. Арманаға айтыңызшы Нұржан Мұхамедов жайлы мен өзім сатқын деп ойлаймын. Жасыралаға өзі айтып берсінші дейді. Бірау сөз айтыңызшы аға. Жақсы, енді оны көп сөзбай қысқаша айтайын. Енді Нұржан Мұхамедов ол өзі Шымкенттің азаматы ғой. Сол жерден көзге түсті, көрінді. Мен онымен тікелей бір кейбір жағдайда араласқан жағдайым бар. Сонда өзінің құбылмалы екенін көрсетті. Біресе олай, біресе бұлай. Ақыр аяғында оның да ойын ойнап жүргеніне мен көзім жетті. Жасыратын ештеңесі жоқ, тиянағы жоқ және өкінішке орай өте сауатсыз. Әсіресе саяси тұрғыда. Кейбір айтқан әңгімелерін қарап отырсаң, өте қара дүрсін, тайыз, мынадан әңгімелер, шын айтамын. Ал ондай адам ол қайбір келістіреді, күресті. Сол келістірмеді ағыр аяғында, сол біресе олай болды, біресе бұлай болды, бұлталақтады, сұлталақтады. Сонменен өзінде жалпы өзінің қайда не істеп жүрген түсінбеген жағдайда сияқты көрді. Остығына алғанда әрине мен Нұржан Мұхамедовті өзімнің есебімде күрескерлер қатарына жатқызбаймын. Ал енді қоштасып жіберіңіз аға, осымен доғарайық, қоштасайық. Иә, енді Алла тағала жар болсын баршамызға, бәрімізде аман болайық. Арамызда мынау жаңағы айтқан әңгімедегі арқау болған сияқты жағдайлар болмасын бұл уақытта, соны тілеймін мен. Өйткені әр осындай жағдай болған сайын шаршап қаласың, шын айту керек. Өз қиын нәрсе ғой, сеніп жүрген адамның бір мезгілде сол сенімнен кетіп қалатындығы. Сондай болмасын, содан аман болайық.